14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Мешіттер жер бетінде Алла Тағалаға құлшылық етілетін қасиетті үйлер. Олай болса, мұсылман үшін мешіттен мәртебелі мекен жоқ. Мешіт сөзі бас иіп, маңдайды жерге тигізетін орын деген мағынаны білдіреді. Аллаға құлшылық ететін осындай орындардың бірі солтүстік Қазақстан облысындағы Көбеш мешіті. Енді оңды болды мешіт салынған. Көп нәрсені бұрын болмағанда біз білмейтінімізде қазір көп нәрсені былай молдадан сұрап, өзіміз оқып, нетіп былай үйреніп отырмыз. Көп рахмет осы салған осы мешіт. Мұсылман болғасын, қазақ болғасын мешітке бару керек. Совет үкіметінің кезінде біз білмейтінімізде мешіт екен. Қазір міне Құдайға шүкір бар жанымызда мешіт. Мешіт мекені. Көбеш мешіті солтүстік Қазақстан облысының Есіл ауданында орналасқан. Аудандағы мешіттердің ең сәулеттісі ретінде танылған құлшылық үйі төңіректегі ғимараттардың арасынан айшықталып көрінеді. Николаевка ауылының орталығынан орын тепкен мешіт құлшылық етем деуші кісілер үшін ыңғайлы орында тұр. Көріп отырсыздар, мінекей осылай 2008 жылы қалай етілді, солай мінекей тұр негізі. Енді сыртқы жағына келетін болсақ, мынау гүлдендіру, абаттандыру енді ол бәрі өз мойнында. Ағаштарды мысалы жылына 2-3 рет ағаштарды мен қырқып отыру керек. Акация деген ағаштар мына жақ бетінде, мына жақ бетінде, солардың бәрін өз мойнымда. Негізі енді жас болғаннан кейін неткен дұрыс қой, бәрі Алланың жолында болғаннан. Қаншама енді кейбір жігіттерге келіп шақырсам көмектеседі. Жыл сайын сенбілік жасап, мешіттің алдын тазартып, сондай нелерді ұйымдастырып тұрамыз. Мешіт атауы Николаевка ауылында бой көтергендіктен алғаш ашылған кезде мешіт діни басқармаға Николаевка ауылдық мешіті деп тіркеліп кетіпті. Кейіннен Алла үйіне ауылдың көне атауы беріліп, Көбеш мешіті деп түзетілген. Осы Көбеш ауылында Болат Әуелбәжіптің қалтасынан шыққан ақшаға салынды. Мынау Қуанышбайды Сақалықпадан Болат алып кеп осында иман қып қойды. Мені соған көмек шығып қойды. Осы маңайдағы әлгі аят оқи білетін, Құран оқи білетін біреуі мен едім. Соны Қуанышбай бір жаққа кеткенде соның орнында қалдырып жүрді. Қазір денсаулығым бар, жасым ұлғайған. Ол жүрісті кішкене қысқартып, жастарға беріп қойды бұл жолды. Бұрынғыда емес, қазір жақсарып келеді, жастар көбейіп келеді. Жұма намазына 20 шақты кісі жиналады. Мешіт имамы. Көбеш мешітінің бас имамы Қуанышбай Жоламанұлы есімді азамат. Бұдан бұрын ол солтүстік өңірдегі бірнеше құлшылық үйінде имамдық қызмет атқарды. Мешітті тұрғызған кәсіпкерлер дін маманын іздеген шақта ауыл ақсақалдары Қуанышбай имамды алдыртқан. Өте жақсы, өте жақсы. Мында Қуанышбай қажы баламыздай ғой, сол бірақ жабы жас болса да өзінің міндетін жақсы атқарып жатыр. Әсіресе жастар жағы келеді. Енді өтірік айтпай ақ қояйын, үлкендер білмеймін енді, аздау үлкен кісілер. Енді оларға не алма, но оқушылары мектептегі сосын оқушы балалар, сол жастар сосын көрші ауылдан келеді. Осы жерде мешіт ашылғаннан кейін ғана мына журналды бәрін оқып жаңа өзімізді не қылып жатырмыз. А жастар уже бізден гөрі оқиды ғой олар көп. Біз міне мен өзім жаңа ғана оқып не қылып жатырмыз. Сол тем более осы жерде жақын тұрғасын мешіттің жанында. Келеміз, өзім енді қалмаймын. Мешіт тарихы. Көбеш мешіті 2008 жылдың қыркүйегінен бастап жұмыс істеп келеді. Мамыр айында қазығы қағылған құлшылық үйінің құрылысына бас аяғы 3 ай жұмсалды. Болат Текебасұлы есімді кәсіпкер мешіт құрылысына кеткен қаражатты түгелімен көтерді. Енді үлгермейміз шығар деп ойлады, бірақ та әйтеуір
тырмысып, дәл мына аяқталар кезде үш сменмен істеді ғой жұмысшылар. Күні түн 24 сағат бойы таң атқаннан кешке дейін ішкі отделкасы уақыт алады ғой көбінесе. Осы нелермен бізді жақындаған кезде басқасында болдық, осында бірге жүрдік. Көшпей тұрып, содан кейін әйтеуір 31 тамыз күні ашылу салтанаты болып, облыстың әкімі келді. Осы елдің тумасы бар Абай Тасболатов деген генерал болған, қазір енді депутат болып істейді Астанада. Сол кісінің бастамаларымен келіп мешітімізді ашып, сонымен мінекей иншалла сол күннен бастап осы мешітте имамдық қызметті атқарып келе жатырмын. Осы мешіт ашылғанша дейін айт намазына ылғи мектепте жиналатынбыз барлығымыз. Сонда оқитынбыз. Ал тарауық нелерді ауыз ашар үйде оқитын. Мешіт ашылған рақат болды, бәріміз осында келеміз. Айт намазында, құрман айтында да тарауыққа келетін кісілер бәрі келеді. Сол бір жерде жиналып, жастарды барлығы үйреніп жатыр, оқитындар оқып жатыр. Сол рахмат осы мешіт салған кісіге, Әбдімәжін Болатқа. Сол қазір ондай не жоқ, барлығы жақсы. Бұған дейін Николаевка ауылында мешіт болмаған. Ауыл молдасы басқа жаққа қоныс аударып кеткен шақта, Рамазанды тарауих өткізетін, айт намаздарын өтейтін ешкім қалмай қалады. Осы арада ауылға бір мешіт қажет екені байқалған. Енді Аллаға шүкір ақырын-ақырын көшір өтсіледі дейді ғой. Халықпен сөйлесу арқылы, халықпен осылай тіл табысу арқылы ақырын-ақырын жамағатымыз енді көп емес болса да, бірақ бұрынғы қарағанда сәл-сәл ақырын жастарымыз кішкене нетіп осы дінге бет бұрып, иншалла ақырын жамағатымыз көбейіп келеді. Қатты көп болмаса да, бірақ Аллаға шүкір бір қатар жұма намазында жамағатымыз бар. Сосын апаларымыз, әжелеріміз келеді. Әйел адамдар, жарты қатардай әйел адамдар келеді. 1 сентябрь күні ашылған, осыдан 9 жыл бұрын. Биыл алла жаса 9 жыл болады. Мен сол жылы, нақ сол жылы пенсияға шыққам. Сол күні 1 сентябрь күні келіп бастадым. Сол күннен бері осыңға дейін мінеке жылда ораза ұстап келатырмын. Міне 27 жыл Алла Тағала қабыл етсін 90 жылдан бері. Тарауық намазын бір қалдырмаймыз. Міне келіп тұрамыз. Осында адамдар барлығы тарауық намазын енді барлығы деп айта алмаймын. Біраз келеді тіпті мына жерде көрші ауылдардан да Бірлік деген ауыл бар мынау. Сергеевкада Шалақын ауданы дейді. Тіпті түнде жас адамдар ерінбей соған күнде тарауық намазына келіп жүр міне. Қазір халық кішкене былай сәждеге басын беріп, дінге беріліп, былай Алла Тағаланың жолында көп қызмет етуде енді. Мешіт сәулеті. Көбеш мешіті 100 адам бір мезетте намаз оқи алатын ғимарат. Ұзындығы 12, ені 9 метр болатын құлшылық үйінің сыртқы қабырғасы қызыл кірпішпен, ал шатыры көк түсті қаңылтырмен жабылған. Негізгі күмбезі көшенің арғы басынан көрінеді. Қытай Халық Республикасы, Іле облысы, Мұлкір ауданынан осында көшіп келдім. Осы солтүстік Қазақстанға көшіп келгеніме міне жарты жыл болды. Мен осында көшіп келгенде Қазақстанда бірінші осында көшіп келген кезде менің ұрпақтарым осы өзіміздің қазағымыздың салт-дәстүрін, дінін өзінің осыларының бәрін ұмытпасын деген жайда осында келдім. Мен Алматыда 2,5 жыл отырдым. Сол кезде сол 2,5 жыл барысында көптеген адамдар маған айтты, солтүстікке тұруға болмайды. Онда бұл халықтың бәрі осындай орыс болып кеткен. Оң жақта дін жоқ, бәрі жоқ деген сондай жағдайларды мен естігемін. Қазір өзім келдім міне жарты жыл. Ол жағдайдың бәрі қазір мында өтірік, шындық міне. Өзім осында келіп, өзімнің баламды тәрбиелеп отырмын міне. Бәрі бар, разымын. Бұнда халыққа да өзінің салт-дәстүрін, өзінің дінін ұмытпаған. Міне көшіп келгеніме осы ауылға негізінен бір апта болды. Аллаға шүкір, өзім барлық көлем қошамен бәрімен ынтымақтасып кеттік. Міне бүгінде өздеріңіздің қасында осында міне келіпсіздер, осының бағдарламаларыңызға міне тілегімді айтқанға мен де қуаныштымын өте. Көбеш мешітінің ішкі сәулеті де тартымды. Михраб пен мінбер, әрленген қабырғалар, еденге төселген кілем бәрі-бәрі өзара үйлесіп тұрғандай. Құлшылық үйінің іші түнде де жарық, ал терезелерінің алдына үй гүлдері қойылған. Көбінің денсаулығы барлары келеді енді. Көбіне мына ұлғайған сайын адамдар да денсаулығы азая береді ғой. Келіп жүреді осында. Жұма намаздарына үйде отырып та оқымаймыз, сол жамағатпен оқыған тәуір көріп жұма намазына. Әйелдер тіпті жас әйелдер міне биыл 3-4 әйел тағы қосылды. Әлі пенсия зейнет жасына жетпесе де олар келіп тұрады. Сол жылдан жылға кішкене көркейіп адамдардың дінге деген бұрылысы молайып келе жатыр деп айта аламын мен.
кәсіпкерлердің ішінен мешітке жанашып жүрген осы болады деген ағамыз ғой, деген осылай жаңағы осы мешіт ашып жалғыз ғана ашып қана қоймай, мінекей осы жылуы сол кісінің мойнында, мынау жылуын бәрін сол кісі тартып берген. Сол кісінің несінде өзінің центральный отопление дейді ғой, орталық неден тартып берген отопление. Біздің солтүстік өңірде әсіресе мен мұсылманмын деген адамдар құдайға шүкір бар. Мешітке келушілер. Мешітке келушілердің негізгі бөлігі жастар. Әрине, имандылық жолына ден қойған жастар болашағымыздан үлкен үміт күттіреді. Еліміздегі имани ахуал кейінгі ұрпақтың қолында десек, жас жеткіншектеріміздің Алла үйіне тартылуы көңілімізге қуаныш ұялатты. Ауыл жастарымен енді мешіттің байланысы ол көп жастардың дамуы үшін, діни тұрғыдан дамуы үшін ол көп септігін тигізеді. Яғни әрбір ауылда бір мешіт болуы керек, тиісті. Яғни ол мысалға имамнан алған тәрбие, ол бөлек тәрбие. Яғни мұғалімдер айтылған тәрбиемен ол мұғалімдермен де яғни беріледі тәрбие, но имамның өзінің аузымен айтылған, оқығанын білген адам ол одан сайын балалардың көзін ашады. Яғни ол мысалға қазір кішкентайынан ол бауласа ислам дініне, олардың да несі дамиды. Яғни ауылдың жастары да яғни мешіттің жылдан жылға ислам дініне деген жастардың қызығушылығы артып келеді. Яғни ауыз бекіту, содан оразадан бастап осы ақырын-ақырын ала қаласа осы жастардың саны өсе береді деген ойдамын. Намаз діннің тірегі. Көбеш мешіті бірлік пен татулықтың жарқын үлгісін көрсетіп отырған қасиетті ғимарат. Қандастарымыз Николаевка ауылындағы өзге дін өкілдерінің де ұстанымдарын құрметтейді. Намазды бір имамның соңынан сап құрып оқитын мұсылман қауымы өз құлшылықтарын ерекше құлшыныспен атқарып жүр. Имам болудың салмағы өте ауыр ғой. Пайғамбар сол айтады, қиямет күн жақындағанда дінді ұстап жүру алақанға шоқ ұстағанмен тең дейді ғой. Сол секілді бұл қазіргі заманда өте ауыр нәрсе. Мысалы жұрт ойлайды ғой, имам деген бір оңай сияқты көреді да, төрде тұрады, бір майлысын еттің жейді, керемет әгі, ешқандай нетпейді деген сияқты ойлайды, қалтасына садақаны сап алады таңдайды деген сияқты. Жоқ, негізі имамның міндеті өте ауыр ғой. Қаншама жаназа өткізесін, қаншама дұғалар өткізесін, бәрі ол имамның мойнында. Имам алда тұрғаннан кейін бес уақыт намазының өзінде болсын, жұма намазы болсын, имам мысалы шатасып кеткен болса, жаңылысып кеткен болса, қаншама жамағат артында, бәрінікі де дұрыс болмайды. Сол себепті өте дәрет жағынан болсын, ғұсыл жағынан болсын, жаңағындай осы намазда оқыған аяттар жағынан болсын, өте ұқыптылығы негізі жақ болу керек та, қиын деу болады. Бірақ та соған қарамай енді Алланың разылығы үшін істеп жүрміз. Бұл жерде мінекей істеп жатқан мінекей 9 жылда болып қалды. Алла жазса мінекей осы тамыз айының 31 күні 9 жылы болады. Қазіргі таңда еліміз бойынша мешіттердің саны 2500-нан асып жығылды. Сол мешіттердің бірі еліміздің солтүстігінде ел игілігі үшін жұмыс істеп тұр. 9 жыл бойы тоқтаусыз қызмет етіп тұрған қасиетті мекенінен алдағы уақытта тың жобалар мен жаңа қызметтер күтеміз. Алла Тағала Қазақтың әр ауылында осындай құлшылық үйлерінің болуын нәсіп етсін.